Халық заңгері жалпыреспубликалық іс-шарасы Қарағанды қаласында да өтті. Мақсат тұрғындардың құқықтық сауаттылығын арттырып, заңдық тұрғыда тегін көмек көрсету. Бұл күні түрлі жағдайға түскен мұқтаж жандарға кәсіби мамандар жан-жақты кеңес береді. Белгілі адвокаттар, нотариустар, прокурорлар ірі сауда үйінде халықты жаппай қабылдады. Бұл іс-шара дәстүрлі түрде 8-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Осы аралықта 7000 маман қатысып, 150 мың адам құқықтық көмек алған. Халықтар, азаматтар әртүрлі сұрақтармен жолығады. Ол жер саласы болсын, денсаулық саласы болсын, жұмысқа тұру мәселесі бойынша, ажырасу мәселесі бойынша өте үлкен көп деген мәселе туындырады. Кез келген мәселені мемлекеттік органға тиісті салаға олар барып, арыз жазып, ары қарай сол арызға жауап ала алады. Одан басқа адвокаттар да дауларды шешуге өз септігін тигізеді.